Кеш жарық. Бірінші ауыр салмақта жұдырықтасып жүрген жерлесіміз Иса Акбербаев кәсіпқой рингте 10-шы қарсыласын нокаутқа аттандырды. Ол арена Химки стадионында өткен бокс кешінде беларус жігітін 1,5 минутқа жеткізбей естен тандырды. Бірінші раундтың бел ортасында оң жақ иектен тиген жойқын соққы Игорь Қарабаевтың алғаш рет ұтылыстың ащы дәмін татуға мәжбүр етті. Ал 31 жастағы Қостанай тумасы 14-ші рет жанкүйерлерін қуантты. Ол бұған дейін АқШ пен Мексика, Германия мен Аргентина, Танзания және Кения сондай ақ Қырғыз елі мен Өзбекстан елдерінің өзегін өкінішке толтырған Иса Акбербаевтың келесі қарсыласы жуық арада белгілі болады.